Қазақстанның электронды үкімет порталы Тәжікстанға экспортталды. Яғни, ЕГОВ жүйесінің айтеуінімдерін енді Тәжікстан азаматтары да пайдаланалады. Мұндай келісім президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Тәжік еліне жасаған мемлекеттік сапары барысында жасалды. Екел бұдан өзгеде маңызды жобаларды бірлесе жүзеге асырмақшы. Душанбеден Оңғар Алпысбайұлы жалғастырады. Қасым Жомарт Тоқаевты Тәжікстанның ұлттық сарайында Эмомали Рахмон салтанатты түрде қарсы алды. Екелдің әнұрандары айтылып, мемлекет басшысының құрметіне зеңбіректен оқ атылды. Президенттер делегация мүшелерін таныстырған соң шағын құрамдағы кездесу басталды. Эмомали Рахмон қазақ басшысына құрмет көрсетіп, шақыртуын қабыл алғанына ризашылығын білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Тәжікстанның көп жақты серіктестігінің берік негізі саналатын жоғары деңгейдегі тұрақты кездесулерге баса мән беретінін айтты. Прежде всего хотел бы выразить сердечную благодарность. Ең алдымен ежелгі тәжік жеріне табаным теген сәттен бастап көрсеткен сый құрметіңіз бен қонақ жайлық көңіліңіз үшін шын жүректен ризашылығымды білдіремін. Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы қарым-қатынас барлық бағытта қарқынды дамып келеді. Біз сенімді одақтас елдеріміз. Қазақстан тарапы Тәжікстанның қазақ халқына деген тілеулес ниетін жоғары бағалайды, бірақ мұнымен тоқтап қалуға болмайды. Осыдан соң президенттерге электронды үкімет жүйесінің ерекшеліктері мен мүмкіндіктері таныстырылды. Тәжік үкіметі ЕГОВ жүйесіне қызығушылық танытқалы біраз уақыт болған, толық зерттеп, өзге елдердегі жүйелермен де салыстырған. Таразылай келе, қазақ тәжірибесінің өзгелерден көш ілгері екеніне көздері жетіпті. Біз серпін беріп көмектесеміз. Біздің IT специалистарымыз келіп осы ЕГОВ платформаны енгізіп жаңағы тиімді жұмыс жасау үшін. Екіншіден жаңағы финтех компаниялар, қазақстандықтар және тәжіктер сол IT хабқа келіп және біздің нарыққа шыға алады. Біздің финтех компаниялар осы Тәжікстан нарығына шыға алады. Одан соң лидерлер мен ресми делегация мүшелерінің қатысуымен кеңейтілген құрамда келіссөз өтті. Қасым Жомарт Тоқаев бұл сапар қазақ-тәжік қатынастарын жаңа деңгейге көтеруді көздейтінін ескере келе, одақтастық туралы шарттың айрықша маңызына назар аударды. Аталған тарихи құжат көкжиегімізді кеңейтіп, көпжақты байланыстарымызды одан әрі нығайтудың негізін қалайды. Одақтастық қатынастарды дамыту жолындағы бірлескен әрекетіміз тұтас Орталық Азия өңірінің орнықты дамуы мен тұрақтылығын қамтамасыз етуге ықпал етеді. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, құрметті Эмомали Шарипович, қазақ-тәжік ықпалдастығын кеңейтуге елеулі үлес қосқаныңыз үшін сізге ризашылық білдіремін. Сіздің еліңізде жүргізіліп жатқан экономикалық реформаларды ерекше ықыласпен бақылаймыз. Жетістіктеріңізге куә болып отырамыз. Достас әрі одақтас ел ретінде бұған шын ниетімізбен қуанамыз. Қазақстан мен Тәжікстан 2015 жылы серіктес республика ретінде келісімге келген. Енді екі елдің достығы жаңа сатыға көтеріледі. Біз бұдан былай жай ғана серіктес емес, одақтас республикаға айналамыз. Бұл барлық саладағы байланысты одан әрі тереңдете түсуге мүмкіндік береді. Қазірдің өзінде бауырлас елмен байланыс қарыштап дамып келеді. Өйткені алдыңғы кездесулер дәйекті түрде жүзеге асып жатыр және бұл менің де үкіметтің де жіті бақылауында, деді мемлекет басшысы. Өткен айда премьер-министрлердің орынбасарлары деңгейінде үкіметаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиынға қатысушылар екі жақты ықпалдастық тетіктерін егжей-тегжейлі талқылады. Соңғы 5 жылда елдеріміз арасындағы тауар айналымы 2 есе өсті. Осылайша біз 1 миллиард доллар межесінен аса алдық. Бүгінгі келісімдер арқылы екеуара алыс-берістің көлемін 2 миллиард долларға жеткіземіз деген жоспар бар. Менің ойымша бұған елдеріміздің әлеуеті жетеді. Тәжікстан президенті одақтастық қатынастар туралы шартқа қол қою ұзақ мерзімді перспективада мемлекет аралық байланыстарға тың серпін беретінін айтты. Бұл халықтарымыздың түпкілікті мүддесіне сай келеді деп сенемін. Сіздің бүгінгі сапарыңыз аясында бірқатар іс-шаралар ұйымдастырылады. Қазақстанның мәдениет күндері, қазақ киносының күндері өтеді. Екі елдің зиялы қауым өкілдері, ғалымдар, әйелдер мен жастар, кәсіпкерлер бас қосады. Мұның бәрі қос мемлекет пен халықтың достығы берік, бір-біріне жақын екенін, әрі ынтымақтастығымыздың нығайып келе жатқанын көрсетеді. Кездесуде агроөнеркәсіп, су энергетика, көлік транзит салаларындағы екіжақты ынтымақтастықты одан әрі нығайтудың негізгі басымдықтары мен міндеттері айқындалды. Қос елдің алыс-берісіндегі ауқымды үлес ауыл шаруашылығына тиесілі. Былтыр осы салада ғана тауар айналымының көлемі 504 миллион доллар болған.
Биыл 6 айда ол 246 миллион долларға жетті. Өсім 12%, оның ішінде экспорт 22% артқан. Бұл жерде дәнді дақылдар, азық дақылдары, майлы дақылдарды осы жаққа экспортқа жіберіп отырмыз. Оның ішінде бөлек алатын болса, тірмалды жіберіп отырмыз. Мал жартшының ішінде 1630 мас мал жібердік. Әрмен қарай квотамен тағы да жалғастырамыз. Сондықтан бұларда сұраныс бар. Өздерінің етпен бұл Таджикистан 28%-ға қамтиды. Әрмен қарай енді етті бізден алымыз деп отыр. Бүгінгі қол жеткізілген келісімдердің барлығы құжатпен бекіді. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон Қазақстан Республикасы мен Тәжікстан Республикасы арасындағы одақтастық қатынастар туралы шартқа салтанатты түрде қол қойды. Бұдан бөлек мемлекеттік сапар аясында бірқатар маңызды құжаттар бекіді. Осылайша Қазақстан мен Тәжікстан арасында бүгін 16 келісімге қол қойылды. Енді екі ел энергетика, су шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, мәдениет және өзге де салалардағы ынтымақтастықтың көкжиегін кедергісіз кеңейте алады. Және де бұл уағдаластықтардың нәтижесі мен мүмкіндігін кәсіпкерлер мен қарапайым тұрғындар да сезінеді. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон екі жақты келіссөздер аяқталғаннан кейін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін арнап бірлескен мәлімдеме жасады. Президент келіссөз барысында қос тарап бауырлас халықтарды бір-біріне жақындастыруға, қазақ-тәжік қатынасын жан-жақты нығайтуға ұмтылатынын тағы да растағанын жеткізді. Эмомали Рахмон келіссөздердің қорытындысына көңілі толатынын жеткізіп, екі елдің ынтымақтастығын жоғары бағалады. Одан соң екі елдің басшылары Қазақстанның Тәжікстандағы мәдениет күндеріне арналған салтанатты концертті тамашалады. Тохи Борбат сарайында өткен гала-концертте Қазақстан мен Тәжікстанның өнер майталмандары, соның ішінде Астана балет, балет труппасы мен симфониялық оркестрі, Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрының хоры, Хассак этнофольк тобы және тағы да басқа шығармашылық ұжымдар өнер көрсетті. Бауырлас тәжік халқы Димаш Құдайберген, Айгүл Үлкенбаева, Темірлан Бейсенбай, Эльвойс тобы, Фарух Тоқтамұратов сияқты мәдениет қайраткерлерінің өнерін тамашалады. Оңғар Алпысбайұлы, Бахтияр Омар, Ботагөз Исланқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна Душанбе.